95 hal кеттен. Ассаламу алейкум, Қаралпак тусқаларымыз, сәтем мемлекеттерде жүрген отандастарымыз, замандастарымыз. Бүгін Құдай қаласа, Азик блогыз, Азик кәсіпкерлермен бірге келіпті. Бір зор видео ролик істемекшіміз. Бұны видео дауында өзіңіз көресіз, түсініп жетесіз. Қолдан келгенше, видеолар ұнаватса, қолдап-қуаттап, бір-бірімізге сүйінші отырсақ, жүзе жақсы болар еді. Асик аға. Ассаламу алейкум, қадірбайлы ықыласпетлеріміз. Театрыңыз жаңа жылыңызбен әмбеңізді шын жүректен құттықтаймын. Біздердің Құдай қаласа ендігі қылайын деп отырған эфиріміз, я болмаса біздің ролигіміз сіздерге ұнайды деген ниеттеміз. Сол ініміз келіп қазір бізге сондай балалық уақытымызды еселеу деген бір кішігірім ролик қыла жатпыз. Қазір базарға барып жүзімізге зат алып келеміз. Сосын келіп және осы жерге келіп қандай затларды алды, қандай затты алуға болады, солардың бәрін комментарияларыңызда жазып қалдырсаңыз, сізге ұнайды деген ниеттемен бір дана лайк басып қолдап қуаттап тұрсаңыз болады. Қолдан келгенше енді қазір қыс айының бірінші айы басталып отырған себебі декабр айында әмбебап қымбатшылық болады. Енді соған қарамастан біздер қазір әзірлегенмен граммап болса да, үштіклеп болса да, әзір көбірек зат алуға әрекет істейміз. Һәм сол алған затларымызға өзіміз баға береді. Хақиқаттан сол жас кезіміздегі затларды янымызға түсіре алдық па, түсіре алмадық па, сол арқылы және мәтте комментарияны толтырып жазып кетсеңіз жүзе қуанышты болар едік. Онда қазір базарға барамыз. Базардан екіге бөлініп сол һәркім өзінің операторыменен өз жұмыстарымызбен баса бас түсіп кетеміз. Видеороликтен ұзақ болса базарға келдік, базарды айналып сол 100 мыңға не зат алу керек екен комментарияны жазып қалдырамыз. Қазір мен ойыма не зат алатын ойыма келтіріп отырған жоқпын, бірақ қолымнан келгенше әрекет қыламын. Сізге комментарияға жазып қалдырып не заттар алуға болады. Біздің ескі тағамдарды мысалға сондай заттарды әзір үлкеніміз ниет пайда өзіме кетті оператормен, мен де өзім оператормен айналамыз. Видеоға лайк басып қолдап кетесіз достар, және резет алатын комментарий жазып қалдырыңыз. Қане кеттік. Достар, қазір біз ақсаулық алып отырмыз. Ақсаулық ярым класы 5 мыңға алып отырмыз. Бір класс 12 мың, сонда біздің ет қайта қарап берді 5 мыңға. Видеоны дауымен барамыз. Және не зат алу керек екен комментарияға жазып қалдырып кетеміз. Азыр бізден 95 мың хал кетті. Шүгір күртік бар екен, шүгір күртік аламыз. Шүгір күртік қанша? 18 мың болса, біз қазір 18 мың бәрін аламыз. Аз зат алып қаламыз, бұны ярым қылаға қаламыз. Ярым қылаға беремін, бүгінгі сұрап кек. Ярым қылаға бересіз ба? Ярым қылаға береміз. Бұл бала кезімізде енді жиіп отырған суаққа дейін жеп кеде тағамыз бізде. Яғни бар. Достар, жүгері көптіктен алдық. Қазір бізде енді 9 мың алдық, 86 мың алдық. 6 мың, 7 мың, 6 мыңдан бір зағара беріп, Çok seviyorum. Şu öğrenin. Bu öğrenin. Şu öğrenin.
Az azdan verin. 3 mıngda. Lan bir kosu kıyana. Ama şöyle koydu. Ben hayırdan vereyim. Anadan biri bunu alasın. Al, sana da biri alalım. Kaçak alalım. Bu 5 bir. Biz bunu kapıda kar aldı. Şimdi apan kendini sokuyoruz. Na 5 man. Na 3 man. 8 man. Na 13 man. Kaç yıl oldu? 8, 13. 20. 20 man. 20 man. 20 man. O da mı? Ya, 27 bulmadık. 22 man. Kaytaramam. Yaxşı. Anacağım, ulaştım. Ulaşıp gideceğiz, ne yapıp ağabeyin o? Kep dur ona. Al, kestik al burada. Hay hay hay, al. Hazır dedi. Deportçısı kaça dediniz? Deportçısı 10 mu iken hazır. 5 mu? Al bakalım seni. Buji alalımız. Buji kaçadan dedin? 3 mu lan dedin mi? Günek. Günek. Aldık mantı. Қосып бара береміз, қазір әр қайсысын алып отырған нелеріміздің бәрін қосып барамыз және экранға көрсетіп өтіп кете береміз. Пакет кеңесін оқырағын пакетке салып жүйемелерге жазып ролик істеп Aşık aldı. 05'lik baklaşık yapıp bir vardı. Allah razı olsun. Rahmet verdi. Az barıp salsık göremiz. Netpay nezatlar da alıp atır ekene hazır. Ol da kızık boğa atılaşat. Azdik nezatlar da alıp atırdı. Kanca nezatlar da alıp atırdı degen bir kızık boğa atılaşar az. Göremiz oğul da. Barıp salsıramız az. Ol da herkese göremiz. 44 mün boğa nekene? Evet. Aa, saldı yok. Ne aldık. Şimdi bir yet. Şıkan. Adam, dostlar, hazır bizden ata babamızda tiyatrdan ah marka dedim. Ama ne? Balığımız. Bunun seni nasıl kaçı? Bitik kalay bulak. Nereden alay? Son hesaplayım sonunda. Hayır, hazır biz karın koyayım. Bizde hazır karın aldık 100 gram. 3000'a verdik. 3000'a aldık. Bu anda 4 dolayıca tüsüge bulardı. Dostlar hazır. Bizi atalım. Tüyünün sütü dedik o. Tüyünün sütü. Tüyünün sütü. Üstüne silengen. Şubatlı. 5000'in sonunda bir bakarışısını verip atalım. Allah razı olsun. Yine. Şimdi ana nesini göstereyim. Biz mi istedik baktı? Evet. Ama çok zor bir şey yapsın yani. Geri verin apa. Rahmet. Ya kavundan sinirli, kavundan sinirli. Bir danas kaçar mı? 60. Bir danas 60 son. Bizi kesi bir kriz mi? Kesi bir kriz mi? Kesi bir kriz mi? Başka da lan soraklardan ne mesela kaç soraklardan 3000 kop bir var. 3000 kop sap bir mi? Kaç kop adam bir. Azizler, bunda benim kusurum var da patırım. Bu sorta patır diye aytıladı. Hem özü juha, endi köpçülük klas kriterimiz onu biledi. Halinde karagan bak bolsa bizim atalarımızda tiyatrdan patır. Bunu da alamız, hazır apamızda Allah razı olsun, arzalan kılıp veremiz diye var. Bir tanesi derin yanında apamız diye. Bala gezimizi suva kaynatıp yitirdik bunu. Fıtısı demin görüyor musun? Bir zor. Nasıl lan mıyım? Bunu da alamız hazır. Bir sonundan verir misin? Kayıt bırakın lütfen. Yaşı, bir sonundan iken mi? Yapalım.
күзөт барым мен. Балык котлет алдык. Балык котлетибиз 1000 сомдон ба? 1000 сомдон 2000 сомго 2 дана алдык балык котлет. Уулдыркы да бар экен. Уулдырык канча? 3000 дан. 3000 дан э? Бир уулдырык. Мен чыкканмайын да мына тоома. Чыкканбайбыз. Сурап жок. Рахмет апа. Кодоңуз болсун. Қатерлеріміз міне апамыздың өз сатып отырған екен. Келтесі бар ма? Зор міне. Жаңа біз сорпа патерді алдық. Енді бұл қатлама май патер ме? Міне. Құда қалесе, бұнда кірген дей ме? Бар көреміз. Арзалы бересіз апа? Алты адамдар 8 мың. Мен айтсаңыз болды. Алдым ғой, ярамас, алдым ғой. Достар, біздің менің мынаны көріп қала дейсіз. Алдым ғой, алдым ғой. Bala bizimki magazinlerde basalımda satar satar diye azına apamızdan satar satar diye. Ya iki yarım mı diye. Dostumsa bizde de günce desteğin bunu da verdi. Bu da öğür dediğimizde atam babamızda tiyatrodan günce diyor. Bunu kadın da iyi bulatıyor ama ne basar diyor. Bunu da kamerda basma Kamadan sikiyor musun? Şuradaydı mı? Bu bak. Kalp kit alıp. Kamadan pişine ya. Borongo. Pişine kalp ki basılgan günce. Müne körünüp durgarday. Körtüs. Azizler, azı körünüp durgalınızday. Bu yerde burundan tiyatrga jide var eken. Жидеңде аз апам менен өзүбүз келиштик. Бир банкты 4000 экенин, 4000 экен азыр бир банкты алабыз. Онда кийин биздин өзүбүздүн баратын жерибизге барып көрөмүз. Экибиздин жана Нетпайдын заты менен экибиздин затын салыштырабыз. Ол 100 000га не зат алды? Эки кандай затлар алды? Энди алынатын затлар кандай затлар экенин комментарийбизге жазып калдырып кетебиз. Достар, аз бизде қалғаны 5000, 6000, 7000, 8000 сом қалды. Мен бұрыннан театр қалды. Сора бұл сүзбеден шығарып істелді де, апа. Бұрынғы сүзбе кәдімгі білесіз де, мынадай қылып сүзбеден шығарып, содан істегенге тура. Екеуін берің апа маған. 1000 сомнан екен. Мына қауын торақ дейді. Мына қауын торақ, иә? Неше сом бұл қауын торақ? 1000 сом ба? Онда одан біреуін қосын 3000 қылып. Қауын торақтан алдық. Жаңа айтып өткен анықтағы қауын торағымыз, бұрын ата-бабаларымыз ішінде қауын торақ, сүзбе торақтарды істеп шығарған. Достар, видео ұнап отырған болса, бір дана лайк басып, енді біздің каналды көріп отырған ықыласпенділер болса, каналға жазылып кетуіңізді сіздерден ілтимас етіп қаламын. Міне сонымен біздің ақшамыз да шамалы асты. Проездге де қазір керек. Біз енді 21-ге қайтуымыз керек қазір үйімізге. Барып көреміз әзір. Қанша зат алынды? Соны. Тек қана бізде 5000 қалды. Оны проезд қыламыз. Кеттік. Достар, біз базарлап келдік. Және де әзір менің алған затым менен Нетпайдың алған затын екеуін салыстырамыз. Не заттар алдық? Және қандай ата-бабамызда келтірген қандай заттар бар? Ата-бабамыз не заттарды жеді? Соларды әзір кішігірім түсіндіріп өтеміз. Енді қолымызға келгенше, бірақ қате кемшілігіміз болса кешірім сұраймыз. Енді біз оның жаңағыдай профессионал емеспіз, бірақ естіп келатырмыз. Ата-бабамызда ауыздан-ауыздан естіп келатырған затымыз, бұл бұрыннан келатырған сағарамыз. Сағараны да түсіндіріп кетейік. Достар, міне қазір Азиға ғаның пакетіндегі зат шығарып жатырмыз бұл жерде. Біз әтке отдельно тұрып тұр, мына жақта оны кейін шығарамыз. Қазір Азиға әр алған затын түсіндіріп барады. Міне зағара жеп ойнап өскенімізде сол осы дәрежеге келгенімнің аралығында біздердің бізде не заттар болғанын, не зат көзімен көргенін сол ақында қазір папаретке түсіндіріп дастарханға қойып өтеміз. Құлас шәпи тәуіп кетеді бізде. Құлас дұрыс. Наннан ұлы зат жоқ. Бірінші наннан басталып жатқанымыз сол дұрыс айтасыз. Наннан ұлы зат жоқ. Енді бұл қадімгі ата бабамызда келатырған нан біріншісі ең қадірлі. Сосын мына жағы неміз? Ақсаулақ. Ақсаулақ. Оһо. Ақсаулақ. Екіншісі
Kuda kalesi az pomprımız. Bunu tayarlı sürüyordu. No, rengi mandı. Bu yedi hazır burnundan kiyatırgan mantı yemez. Hazırgı mantılar. Kün görmedin mantılar. Köpçülük bilesizler bazarın içine barıp aldık. Video devamında da körüp barasılar bunu kay yerden alganımızda kızıklı oldu. Menince kızıklı oldu bazarın içinde. Köpçülük neler kızıklı özü. Kaşan çıkardı video degen neler de oldu. Ықласпендерім болды. Танитын қаншама ықласпендеріміз видео қашан шығады, онда зор болады екен, ондай болатын болса деп бәрі қызықшылығын қарап өтті біздерге. Енді сізге қосымша айтып кетейін де, міне қазір бұл жерде Азигағаның базарлығы, базарлығы біздің каналда болмайды. Соның үшін Азик блогс каналына өтсеңіз, өзінің базарлығы хақында қызық мағлұматтар, қызық оқиғаларды көріп өтуіңіз мүмкін. Мен қазір өзімнің базарлағанымды, өзім алған заттарымды, осы жерде қазір болып жатқан заттарды көрсете аламын да. Соның үшін екеуміз әдейі видео түсіріп кеттік, базарды екіге аралап, соның үшін сояқ беттен видеода оны өтіп көрсеңіз болады қызықтар үшін. Және мынау бұрыннан келдірген мен. Аха, Ижан, Ижан, Ижан деп айтылады. Ижан қазір оның ашамыз. Pullan ne yaparınız mı? Kaç tane her birin videoda aytıp kalkülatör men telefon men kalkülatörde qosıp videoda körsetip bardık. Video ikinci kamera menen telefonğa yazıp qança aqsha ketti, sonu video davomida bärin aytıp öttim. Bir şetten. Mine palen somumuz qaldı, tölen somumuz qaldı dep lişni biz 100 mingdan artıq aqsha salmadıq. Lişni 5 ming aqshamız qaldı, onu proyezge alıp qaldıq dekemiz. Енді бәрі бір таксиге кеттік қой. Біз маршрутпен келдік, ақшамызды экономладық, оңып кеттік біз. Жерге шыға ғой. Мынау енді бұл да бір апамыздың өзінен алдық, үлкен апамыз екен. Ол кезде патерден болмаған ғой, не ондай? Жоқ, бар ғой патерден. Май патер, май патер дейді бұл. Қағараның уақытында патер болмаған шығар, иә? Жоқ, жоқ, жоқ. Май патер деген болған, енді апамыз да өзі де айтып берді, видеодағында көріп барасыздар ғой, ауа. Онда көріп барасыздар. Мен өзім айттым, сол бұрыннан театрға балалық. Бұл жүрек нанды жеудің өзі проблема дейді тоны айтты. Сол майбатырды қайтқан тоны болған сияқты. Сол мына балалықты естілетін затларды істеп отырмыз деп айтқанымызда апа айтты, сол мына бұрыннан театрған майпатыр деп түсіндірді. Біздерде енді бұның үстінде андай қосылатын шөплер болады ондай көп нелер. Ондай заты жоқ, бірақ бұрынғыдай соған ұқсас қазіргісі. Одан кейін малдың несіне істелген қар. Малдың несіне істелген қарына істелмей ма? Қар, қарына істелген малдың қарына істелген. Малдың қарына істелген қар. Қазір онда ашамыз. Бұл өзге шауқат жеңіне ойлап тұр ғой. Ауа, 3000-ға ма? 3000-ға ма алдық сыны? Мен қайран қалып отырамын, бұл не зат алған сыны? Ауа, қарын, және де бұл тұр... Торақ, но қан шығар деген мен, көрдіңіз ол аш, бұл қатпенен айыра алмайсың ба, не торақты? Бұл да торақ, бұл да біздің ертеден келтірген торақларымыз. Яғо, но қазіргі заман өзге торақ қой? Мен торақ деген көп еді. Бұл енді қазіргі заман өзге, бұл есапқа алмаймыз онда, шығарып тастадық. Бұрыннан келтірген торақ, міне, сүзбе торақ деп айтылады. Сүзбе торақ деп айтылады. Сол үшін мен нені алдым да? Сол үстіктеп аламын. Сүзбе торақ деп айтылады. Бұны ана ағаш болады ғой, анандай деп басып, сүтті қашан ана несі шығаман дегенше сол көбеге салып, сүзбе торақ дейді бұны. Біреу жесем болады ма? Болады, болады. Бұл қауыннан істелген торақ. Бұл да әйем заманда бізде ата бабаларымыздан келтірген торақлар. Дәмі вообще мазалы. Бұл жүйрі ұнымыз. Жүйрі ұн. Бұрынғы неден езіп не қалады ғой? Дігірман. Дігірман. Сондай дігірмандай енді сөйтіп елестетеміз де, азыр оны қараздан шығарып алады. Жүйрі ұн. Қазір қараз болды. Сіз өзі шығарған ба бұны? Жүйрі. Дігірман еді. Бұның да көп қасиеттері бар. Бұл да ата бабаларымыздан келтірген жиде. Ижанға қанттың орнына жидені қосқан бұл. Ауа, әне мен соны айтайын деп отыр едім, сіз шаққалысып айтып қойдыңыз, яқшы. Кейінгісі жүгері көртігіміз мынау.
şüveri kürtük. Karakalpak'tın milli tağamlarına biri. Sondan kiyin ben şüveri tayının alıp geldim. Şene onun da alıp geldim. Bu yakı koyalım. Balık da ipetik. Balık'ın esim köpşin kilit çıkar ya. Hazırgı vaxta buna silötke deydi. Balık kandı balık? Atıdan da hazırlar, kolu sağlık. Kilka. Kilka deyip aytıladı bu balık. Bu Aral Denizi'nde ösken balık. Aral Denizi'nde bizden atabı balamız sularda aulap, konserve, odan da basta da zatlarda istep şıkarğan budan. Sonun için, ben bunu da burun ayemine getirgandan ki ısını aldım. Videoda onun da körp parasılar. Çok maysök jegemiz vaxtında. O maysök buladı. Başka da şayğa atababalarımızda bunun şayğa salıp şeydi. Köpçülükten ülken, şasıl ülken üylerge varsa, şasıl ülken ağalarımız, apalarımız dünyaya varsa, elbette birinci sok tıra şayğa salıp şeydi. Odan başta meni katlı kızıktırgan zat mınau. Bala kezim, alma qoraz deydi. Bala kezim size alma qoraz jemesek üyden patrat çıkarat dek. Alma qoraz jemis deydi. Her bir magazinlerde tırat dedi bu. Alma qoraz. Sonun için mağan bala kezimde esletkeni en birinci mınau boldı. Alma qoraz. Tamam. Odan kiyin mağ katletlerimiz. Balıkta silingen katlet. Ол да бұрыннан ата-бабамыздан келтірген затлар, қателеріміз. Мынау уылдырықтан істелген, уылдырықтың өзі. Кейінгісі мынау балықтың өзінен, балықтың өзінен қателер. Мына балық тұтқан адамның кімі? Мынау басқа зат. Мынау енді ең соңғы нанымыз. Қарезімнің қатыры. Bu karizm patır emes, bizden bu da ata babamızdan kiyatırgan patır. Sorpa patır, sorpa patır deyip aytıladı bu. Birinci avukat tartkan kezde, ikincisinde sorpa patır kılıp tartkan koylarda. Sorpa patır. Gürtük salmay, nan. Gürtük salmay, patır salmay. Aksolak'tan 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 aksolak'tan. Sonun için bunu da aldık. Ana buna patırımızda mı aldık? Ne anı var ki bu şimdi? Bu da yedi beni kattı balakımda esletken, bunun da video doğumunda köresizler. Hazır geleyin doğum yetip yatıptı. Bir kişkete bala satı oturgan eken, ısısı bulup durgan eken, ben jep körgemde deken, dame deken, bayağı bala gezinti esletti. Rast aytkanda, kattı mazalı, rast. So, şimdi bu netpay dinesin göremiz. Nesin bu dostum ben? 90. Ашық аламыз бір айтпақшы. Бұл және неғамысы затла бар екен. Бұл жағы ашыған дейді ғой, ашыған. Қатықта істелінеді. Ау, бұл түйенің сүті. Шұбат, ау. Достар, біз базарға барып келдік, базарға барып келсек, біздің сүйлі қонақларымызды келіп қалған екен. Оларды да эфирде көресіздер. Және өздеріне сөз береміз. Айтады, қайсының каналының админі, қайсының админі? Қаралпақ қыз, әмеле таниды Қаралпақ қыз админі. Әдебиет күлшені апамыз каналы. Сөз кезегін апамыздан басынсаң. Assalamualaikum, құрметлі Әдебиет күлшені каналының құрметлі көрермелері, Азит Блогс каналының көрермелері, әмде Сахи Инсалар каналының көрермелері, әмеңізге, семьяңызға, амалық тілеймен, атымызларыңызға, денсаулық тілеймен. Бүгін Азиттің асханасына келіп қалдық, келсек бір сындай бір қуанышлы, бір жағынан қатты қуанып кеттік. Қарақалпақ халқының алдыңғы ата-бабаларымыз жасап өткен, жеп өткен тағамларын бірме-бір еселетті десек болады. Себебі менің өз балалығымда әмме нәрсені көріп өстім. Енді алдыңғы дәуірде де жасадық қой, енді қазіргі кейінгі заманымызға кейінгі кіріп келген неологизм затлар бар, мысалы бұрынғы көнерген затлар бар. Солардың ішінде міне жиде бар, торақ бар. Наларға көріп мен көп болды, мына Азик Нетбай інім көрмегеніме, себебі балалығым қат есіме түсіп кетті. Себебі анамыз сол базардан келсе, әжеміз сол қораз кәмпит әкелдің бе деп айтатын едік. Әкемесе сол жылап, сол ізегештің бойына барып жылап отыратын уақытларым есіме түсіп кетті. Тие берсін, енді әжемізге көп еркелейтін едік.
сол мына күнжүт дегелер, мына торак дегелер, ой энди ажемиз вактында көбүп сетинет, со көбүп искен акта со бетиндеги майды калкып алып, со май бер деп барсак, со сына загараны, загаранын шетинен асып, мындай сындырып алып, со майынан деп, мына деп үстүн бас-бас кайтынет да. Сөгез үстүнө жагып беретинет, сонда куанып далага ойноп кететинет, ким атыздан атыздан мына жүгөр мына нени маккени табып алабыз да. Апа мынан кайнатып бер деп әкеп со кайнатып ошака кайнатып беретін еді уақытта енді газ жоқ еді ошақ еді енді жүдә бір алдыңғы дәуірде жасамадым енді жасымыз 42-ге келді ғой 42-ге келсе де әйтеуір сол уақытында сол хәмин әсен көрдік мынаны мына ижан дегенді мысалы үйде қант болмаған уақытлары жиде теріп әпкелетін еді әжем сол жиден салатын еді қыз тақанға да ижанға да сол мазалы болады деп та сөйтіп сағараны түйіп өзім сол келген сапқа ауылдың қызыма келген сапқа түйіп сол ижанды соғатын едік біздер бұрынғы уақытта енді мысалы дым айта берсең кейін ала қараздар пайда болды күріш қараздар ұн қараздар сол бұрынғы уақытта біздер сол әжемнің қасында өзім сол мына тақанды дігірманға баратын едім мен не бұрын азик дігірман тартуға баратын едім әжемнің қасында сонда астыма тас қойып сол дігірман тартысайын десем дігірманның тасына менің ешқандай нем күшім жетпейді кішкентай қызбан ғой соларды көрдім да сол кезде сол шөжелерге жарма жар алып келетін еді ижан мына тақан тағы неғып келетін еді мынаны келген сапқа түйіледі мынандай гүнжінің майын шығарып зағараны жидені салып келген сапқа түйіледі а мынау болса кәдімгі тарыны жақсылап суға салып бөрттіріп қойғаннан кейін тарыны қуырады қуырғаннан кейін бұны сөк қылатын еді қазір тары дейді сөк дейді ғой сондай енді мына ақсаулақ дегеніміз бұрын апаларымыз біздердің ошақтың үстіне мынандай разноскідей мынаның разноскідей бір қаңылтыр не болатын еді соның үстіне бірме бір қабатлап пісіретін еді ақсаулақ қазіргі уақытта енді культурный қылып мәдениетті түрде мынандай ақ кесіп қазір той мерекелерде осы үлкен не атқарып тұрыпты да рөл атқарып тұрыпты енді не десек болады бұл жерде қандай нелер бар мысалы балықлар міне балықты біздер өзім інілерім сол енді дауыткөлге жақынбыз біздер сол інілерім сол балықты көп ұстап алып келетін еді өзім әкем алып келетін еді жылым дегендер болды ау дегендер болды солары бір әкем агроном болды киізет киіп жүретін еді бұрынғы заман сол машина бар еді бір ағаштан ағаш арты сондай сол машинаның артына жылымды алып кетіп сондай шабақларды әкелген атта зая болып қалмасын деп тұзлап сол жайып қоятын еді сондай копченый балық болатын еді ғой жейтін еді сондай енді бұл жерде не айтылмады бірақ қатты кеулім толды енді мынау жүдә бір енді есіме түсті уақытында есіме түспей тұрған екен гаухар апа мен есіме түсірдім қазір есіме түсті себебі қазіргі жастарымызға кіріп келген енді бұрынғы көнерген сөздер өзім қарақалпақ тілінің мұғалімі болғаннан кейін темада да айтып өтеміз көнерген сөздер қарақалпақ халқының көнерген сөздері темасы һәм қарақалпақ халқындағы неологизм сөздері болады неологизм сөздерге айтып өтейін қазіргі дәуіріміздегі жаңадан заманымызға кіріп келген вайфай панет мынандай телефон кәмесі сол неологизм сөздерге кіреді да клейк деген затлар бар мысалы қазір тетрис ойындар бар машина ойындар бар жаңағыдай компьютерханалар бар түрлі ойындардың бәрі заманымызға кіріп келген жаңадан кіріп келген сөздер неологизм сөздер ал бұл өткен дәуірдегі затларымыз өнеріп қалып бара жатырған затларды сіздерге шын жүрегімнен рахмет айтамын екі інімізге сақин салалар менен азик блогс каналына себебі сол өзіміздің өмірдегі өткен өтмішті ойламай алға келешек жоқ дейді сол шында мен сіз затларды көріп менің қазір бір балалығым қатты есіме түсіп кетті десем болады себебі мына затты көріп мен жаңағы басқа зат айтып едім ғой андай концерт сет деп бұл ұзада енді азына шаққалау ойнаған ұқсайды мен ананы ойнап едім негізінде да мынау да біздер алмасақ жылайтын едік мен үйдің үлкені болғаннан кейін осы затты әкелсем сол менен ауысқан інілерім тікеді да сол енді және не бар бұл жерде енді қазір не бұл құдайға шүкір заманымыздың раужданған дәуірі болды себебі неге десең бұрын тек қана ата бабаларымыз мынандай торақты құртты мынандай қылып деп қолымен ғана езіп мынандай қылып бармақтың ізі қалып тіптеп тұратын болатын еді енді қазіргі уақытта түрлі түрлі аппараттар шығып кетті түрлі түрлі қайтлер шығып кетті ол мына қордай болып істелінеді я болмаса мынандай квадрат қанттай болып істелінеді түрлі түрлі болып істелінеді құрметті көрермендер думалақ болып істелінеді топ сияқты
Сол енді қазір түрлі-түрлі болып істеп жатыр. Мына жерде қауын тұрақмы? Ой, қауын құр, қауын салады ішіне. Бұл да қатты мазалы. Енді бәрін естіледі десем болады. Бұл сілерің қалай? Енді мен мына жевашкеге келетін болсақ, сағыз дейді ғой, сақызға. Келетін болса, қазіргі уақытта мен өзім бұрын кішкентай уақытымда бублегум деген жевашкелер болатын еді. Бублегум деген. Мамам әкелетін еді, соны сататын едім. Тақта теріп, ауылға студенттер келетін еді. Сол кезде сол бублегум, мынадай бомби-бом деген жевашкелер бар еді. Кейін аз лови шығып кетті ғой. Қолға жабыстырады, жаңағыдай түрлі-түрлі һәм және гүрбектің исі шығатын жевашкелер бар еді. Қазір енді Құдайға шүкір, қазір рауажланып кетті, шетелден кіріп кеп жатырды. Һәр бір нәрсені сол шетелге еліктеп жатырмыз ғой. Соң үшін һәр түрлі жевашкелер шығып кетті десек те болады, әрметті көрермелер. Сол енді мына Мәккені айттық, Ақсаулақты айттық. Содан кейін мынау не? Айран. Айран. Айран бұл көбіден шыққан айран. Себебі торақтан алдын, сол көбіден шығады бұл да. Көбі пісіледі, майын алады, пісіп болып, қайтадан сүзіп айран болады. Бұл мынадан шыққан, ол сүзбеге салғаннан кейін ол көк су ағады, ол көк су төгіліп кетеді. Ол көк су төгіледі, яғни пайдаға іске асырады. Егер де бұл көк су емес, бұл айран, бұл көбіден шыққан. Майын алғаннан кейін толқы айраны қалады. Со айранды ішеміз, бұл асқазан ауруға қатты ем, бұл айран. Себебі бұның несі қатты күшлі, ақыметі күшлі. Дегенменен, енді мынау жаңа түйенің несі ғой, сүті шұбат. Бұл шұбатта қазіргі уақытта түрлі ауруға ем. Себебі бұл шұбат кеше ғана өзім барып, со 1 литрінің 30 мың сом қалғанман, өзімнің апам бар түйенің сүтін сататын, шұбат сататын. Бұл қатты азанғы уақытта, азанғы неге ашқарынға бір кеса ішіп жіберсе, сол қатты аурулардың мыңнан бір емі бұл шұбат деген. Және енді қымыз қалып кеткен екен, жаңа қымыз алуға ұмыт кетпесе жатырсыз. Қымыздың да пайдасы бар, себебі қымызда бір ішкі құрылысыларды тазалайды, оны бір айран олда. Олда бір ағарғанның жоқ да. Сол ұзада айтамыз басқа. Ассаламу алейкум. Сұхбатымыздың азалары, қалайсыздар баршаңызға. Қайырлы күн. Мінекей бүгін біздер Азик ағаның сол ашып отырған өзінің осындай ғажайып бір мейманханасына келіп қалдық. Енді сол Гауһар апаменен біргелікте сол келе Гауһар апа қайдан келіп жүрген екен, мен прямой эфирлерді көріп отырсаңыз қайдайым айтатын едім, қашан барамыз балыққа, қашан барамыз деп Гауһар апаменен. Енді бүгін жолымыз түсіп бұйырып келіп қалған екенбіз. Азик аға, рахмет сізге де осындай күтіп отырғаныңыз үшін. Осы Сахинсалар каналына да рахмет, осындай етіп ниеттеріңіз алладан қайтсын. Қатты қуанып қалдық осындай бір контент істеп отырғаныңыз үшін. Енді һәр кімнің ойына келе бермейді, бірақ та ойлап тауысаң, бұдан да қызықты контентлер істеуге болады. Хәмеңізді сол осындай ғажайып контентлер түсіруге хәмеңізді шақырып қаламыз. Баршаңызға рахмет. Мінекей қазір де енді мысалы 100 мыңға негелік есептемейді деп айтамыз ғой, бірақ бірталай зат келген екен. Бұрынғы мұзатыларын алатын болсақ, мінекей бірталай уақытқа жетеді. Міне зағараларымыздан бар екен, осындай енді тарлар, тақанлар, сондай солардан алатын болсақ 100 мың сомға да бірталай осындай продукт келеді екен. Енді не деп айтамыз, бұйырды ұнады маған. Осындай етіп кімнен шықты бұндай идея? Енді Азик аға, Нетбай ағадан өзі басқаша, өзі басқаша сондай ойлар шығады. Нетбай ағадан бірден баста айтқанда мен өзім не болып қалдым, ол қой ондай. Мен де енді Нетбайдың каналын көріп жүрмін ғой, сол ең бірінші қарақалпақ халқының несін алып бастаған кезде, оқо бұл идеяны Нетбай сол қазақтан алып келді ме екен, қаяқтан ойлап тапты екен, қазақстанда көрермелер айтты ма екен деп ойладым. бірақ неге десең, біздің қарақалпақ халқының миллилігін жоғалтпаса екен деп айтамын. Себебі қазір енді раважданып келатырды. Телевидениені көрсем, телеэкран, көк экраннан қарап отырсам, сол қарақалпақ халқының миллилігі қарап тұрсаң, қатты киімдері яман сұлу екен, тым сұлу екен қарақалпақ халқының. Соң үшін енді бір мына жейтұғын, өзіміздің ата бабамыздың жеп отырған несін жіберсеңіз де,
еслеп тұрсақ, кейінгі аулаттан аулатқа өтетін зат бұл. Бұл қазір бұл жерде бір түсіп тұрған менен бұл дүние жүзіне кететін зат бұл. Соның ұшында біз миллилікті жоғалтпай, қарақалпақ халқының еле де байлықлары бар, миллилігі көп мысалға. Еле де балықтан сенген қармалары бар, балық қармалары бар. Мен өзім барлығын жеп өскен қызбын, ауылдың қызымын, себебі жүйрі күрті, қау жүйрі күрті деген кез айтпаппыз ғой міне. Мынау жүйрі ұны, қарақалпақ халқының жүйрінің ұны, бұны қайнаған суға қайнап тұрған уақытта табаққа салып қарайсам, қарағаннан кейін бидайынды араластырып, піскеклеу қылып араластырып, илеп болып, жақсылап бүгіп, мынандай қылып бүгіп, жүгері гүртік қылып пісіріп жейтұғын зат. Қазір де барған бұны енді мың айтқанымыз бен жа айттыңыз ғой, бидайынды қосамыз арасына дедіңіз ғой. Бәрібір қазір де чистый мынандай жағын несін сатып кетіп қазірде білесіз ба? Мен білмеймін. Өзім сатып кетті. Бірақ ауылларда енді болуы мүмкін. Ауылдан келген. Бірақ мен өзім андай несін көрген жоқпын. Бәрібір арасында болады да, таза өзім көрмедім де. Таза арасында мазалы болады маған. Соның үшін біз әрдай істейміз қой үйде. Бірақ арасына қоспаймыз бидай. Үстінің өзін істейміз. Соның өзінде ішіндегі бидайдың оны жеп тұрады. Араластырады екен. Соның өзіне жеп тұрады. Мінекей енді мен ойлап жатырмын, жаңағыда Нетбай ағадан қандай не үшін шықты бұл идея. Себебі өзі мұсапірлікте жүріп келді, көріп келді хаммесін. Соның үшін өзіміздің осындай мінлелігімізді жоғалтпайық деген ойда осындай етіп, осындай бір пікір шыққан болу керек деп ойлап қоямын да енді өзім. Осындай енді не деп айтамыз, что қатты ұнады, рахмет. Келіп біз қонақ болып Азияға сізге де рахмет, сондай етіп күтіп отырғаныңыз үшін ауыз біршілігіміз сондай мың жетіп болсын. Каналдарыңыз өрлей берсін, жақсы жасауда тоқтамайық. Мені шойтып отырғалардың диққатына ала берсе мен келемін. Ертең Құдай қаласа оқуға барып, содан кейін ала берсе көптеген проектілер істеуде давам етеміз. Хаммеңіздің диққатларыңызға рахмет. Рахмет сіздерге де. Рахмет, сол істеп отырған істеріңізге рауаш тілеймін. Елі де бұдан да былай қарақалпақ халқының миллилігін жоғалтпай, сол келешек әулетке танытып барсаңыздар, сіздерге сол танытып баруыңызда күш қайрат тілеймін. Табысыңыз тілеймін, аман болыңыздар. Рахмет көп-көп.